Бұл Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Шекара академиясы. Кез келген ер бала кішкентай кезінде әскери адам болуды армандайды. Ал мұнда сол арманына соңына дейін сенгендер ғана түседі. Тез. Бұл жерде бәрі шынайы. Бала кезіміздегі ағаштың орнына шын автомат, темір тазиктің орнына шынайы темір танк, тастың орнына шынайы гранаталар. Автомат жеңі тегізбе! Бұл академияда бірінші кезекте атыс шабыстыған емес, елге, жерге деген сүйіспеншілік үйретеді. Әр курсанттың жүрегінде бірінші кезекте қызға деген емес, туған жерге деген махаббат тұрады. Дивизион сөл! Тектор! Сол курсанттардың бірі мен. Ортаға сөл! Академияға оқуға тапсыруға 3000-дай адам өтініш білдіріп, оның 250-і ғана Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Шекара академиясына курсант атана алады. Қазақстанның әр жерінен әр түрлі адамдар келеді. Документ тапсыруға келгендердің түрлерімен қатар, тілдерде әртүрлі. Ема, апа, тезетте қойшеш, бағанадан бер күтіп отырып қой, қабылдай қойшеш. И құтаққандай күтіп тұршеш, барынша тезетіп жатырып қой. Саламыз вообще, қалайсыз? Тамыр тартысы, жүрек қағысы бәрі жақсы ма? Үйдегілер қалай? Тәтемдер жақсы ма? Сан бұлдама, аняқ қабарыш бар, аняқта ми ашып жатыр онсызда. Ой, енді әпше қабылдай салсай, сол да қиын ба? Тентек болып қалғансың ба, көріп тұрсың ғой. Апай, сізге қабылдай салу оңай емес пе? Ештеңе етпейді ғой. Маған жұмыс керек емес пе? Бірдеңе дұрыс болмай қалса, менен көрер емес пе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қаласаңыз. Сізде мұнда бір 3-4 фото жетіспейді. Барып қайта түсіп алып көріңіз. Апай, мен таң 9-дан бері жүрмін. Мен кешкі 4-те бірақ келіп кезегім. Ертеңгіні күтуге жылан жоқ. Енді біздің Шекара академиясына түскісі келетін адамдардың саны көп болғанда мен ғана емеспін. Артық сурет жоқ, ә? Бар. Қой, ә? Мен ол мен ғой? Апай, бар екен. Енді бәрі точно түгел. Қараңызшы. Міне, енді бәрі дұрыс. Түгел жиналған. Болып, бара бер. Рахмет. Сау болыңыз. Сәлеметсіз бе? Бәрі дұрыс қой? Міне, егер барлықтарың осылай дұрыстап жинап келетін болсаңдар, кезек бұлай ұзаққа созылмайды. Барайыр. Сау болыңыз. Ей, бауырым! Ей, рахмет саған. Сен болмаса, мен документтерім бұл тапсырамайын деп тұрмын. Оқыр жоқ. Есім ұлан болады. Қайрат. Қайрат деп жіберсем бола ма? Қайрат, Қайрош дейміз. Жоқ. Бұл ұлан, күші көп болғанмен ақылы аздау. Өзінің сабақ үлгерімі нашар болса да, әкесінің таныстары жақсы. Мә, манты ма не? Жоқ, падезен еш шығып атқанда бізіңден болса кенек бен әдірем. Қалайсыз? Келе ғой. Балам, дұрыстап душқа түсіп кесейші бар? Ой, мен жаңа залдан кейін жуынып алғам. Сен келесі жолы шампунды немесе сылтауынды ауыстырып кеш. Балаға тисе бермеші, тамағын жеп ал. Иә, оқуға қайда тапсыратын болдың? Оқуға ма? Енді мен ұмытыдан алған балым мәз емес қой. Спорт колледжін тапсырып, бокстан тренер болатын шығармын. Тренер дейді? Иә. Қайдағы тренер, айналайын ау. Әкең екеуіңіз аман болайық. Платный университет болса да түсіреміз. Ай, туыстардан ұят емес пе? Әкесі, бірдеңе десеші. Қысқасы, Сер көкенмен сөйлестің. Сені КНБ-ға түсіріп беретін болдым. КНБ? КНБ дейді.
Енді дұрыстап барып, нормативтерді тапсырсам болар еді. Ой, тапсырам ғой, уайымдамаңыздар. Айырам ғой. Айырам деп. Ай, мынау жақсы жаңалық қой. Қазір. Қайда? Қарнашым ба? Ашты. Дайындал. Ай, Майра, қалайсың? Біздің Ұландай КНБ-ға оқуға түсті. Что там, жігіттер? Қойыңдар, қойыңдар. Кім? КНБ? КНБ ғо. Тарай өріндер. Всем стоять. Теперь этот объект находится под нашим юрзи. КНБ? Эй, көші, мұйды ғыртпаңдар. КНБ? КНБ? КНБ деген оңай емес. Сен мен екі жай бойы көрмей мүмкін. Тіпті жылдар бойы. Бірақ сен мәңгі бақымның жүрегінде қаласың. Мен күтем деп уәде берші. Пожалуйста. Құмашан, бір соғысқа кетіп жатқандай қоштастың ғой. Өзі сен де как будто күнде жүрдің соғыстан күтіп алған сияқты айттың ғой. Короче, ол КНБ анау мынау емес. Қиын болайын деп тұр. Анау мынамен сөйлесіп жүрме. Мен любой жерде сен сообщениеңді оқып аламын, түсіндің ба? Любой жерден тауып аламын. Осыдан көрейін біреуін сөйлесіп жүрген. Хорошо? Иә. Ну смотри. Болды жарайды. Балам, біз өт кетсек бола ма? Кешігіп қалып, асығып келе жатырмыз. Әдел, кешіріңізші. Бәріміз өт жерде тұрмыз. Өте алмайсыз. Ей бай, неге өтпейді екен? Мен де баламен жүрмін ғой. Балаңыз кім? Айналайын, андағы көз ба, без ба? Міне менің балам. Әй, медсестра, мына баланың көзін жөндеп тексеріңдер. Көрмейтін сияқты. Таптардай қып, тәте, баланы зерттеуіңіз қалай еді. Әй, жаным, менің балам 60-қа келсе де, мен үшін кіп кішкентай бала болып қалады. Тыныш тұр. Кезекке тұра берейікші. Қайсыз. Ой, әкеш, жоғыма. Тапсырам. Бай, далада күт мені. Рахмет, балалар. Рахмет, өзің кастес тапсырып шығайын. Ей, сен точно әскери академияға түсуге келдің ба? Иә. Атың кім болды? Кенжебек Қайрат. Оған? Кенжебек. Не костюм киіп отырсың? Мама кигізіп. Ал бұл Кенжебек мамасының ерке баласы. Өзі әлсіз болған соң күш білекте емес, білімде деген сөзді сылтау қылып алған. Анасым, мен Кенгу олимпиадасынан бірінші орын алдым. Жарайсың, жарайсың, құлыным, ақылдым менің. Ақылдым. Әке, мен Кенгу олимпиадасынан бірінші орын алдым. Жарайсың, балам. Бара. Жарайды, бөлмеңе бара ғой, қазір келем. Балаң сондай қуанып келді. Өтірік болса да, қона салсаң болатын еді ғой. Анашым, мен шахматтан облыстық жарыстан бірінші орын алдым. Құлыным менің, құлыным. Даймын, ақылдым. Мақтанышым менің. Әке, мен облыстан бірінші орын алдым. Облыстан? Неден? Шахматтан. Балам, барып қолыңды жуып кел, тамақ дайын. Әкесі, өміріңде бір рет болса да, балаңды мақтасаң қайтеді. Облыс дедің, облыстан бірінші орын алып келді ғой. Саған басқа не керек, айтшы. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметіне кадрларды даярлау ісін Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің нағыз ер азаматтар оқитын оқу. Жылына қаншама батырларды даярлап жатыр. Мен осы жерге түсейін деп жатырмын ғой. Жоғары әскери арнайы оқу орны болып отыр. Қазақстан Республикасындағы білім беруді дамытудың сен қашындап тұрған шығарсың, иә? Жоқ, рас айтамын. Бұл жерге оқуға түсіп, елімізді қорғайтын азамат болғым келеді. Көреміз. Қанша күнде елін қорғайды екен. Магистратура, PhD докторантурасы жүзеге асырылады. Қосымша білім беру аясында шекара академиясында әскери қыз... Кенжек? Мұзарт қалай? Кенжебек, Мұзарттағы. Түсіндік. Та-та-та. Олған Қайрат Кенжебек.
Şimdi OKK, Ұлттық қауіпсіздік комитеті отырмыз ғой. А, сақ па деді. Мына бұйырып тұр ғой, бұйырып тұр. Бұйырып тұр. OKK, Ұлттық қауіпсіздік комитеті. Е, өнім көзіңе қарап жүрсің. Сач. Е, өнім дейтінде положен кімді ұстырып тең. Ал мынау есет. Бұның қандай бала екенін өздеріңізге көріңіздер. Ұстыратын әйел кейіп жүрсің. Саған біреу сөз берді ма не? Е, сөз беретін табадасың ба не? Бұрын ешкім шақырмаған еді. Сендер көп сөйлеп кеткен жоқсыңдар ма? Көп сөйлейтін не? Не? Журналистсің ба не көп сөйлейтін? Ойбо, Кенжебек, не ғой? Сен мен саған өзім үйретемін, не деу керектің? Сен тұра бер. Мында іші. Не тартшы қолың, ей, не? Ей, сау не? Ойбай, не болды жатыр, тартшына жерде. Ай, ойбай, мына не болды жатыр? Қаламыз қозып кетпесін. Мына бар. Қойыңдар, жігіттер, қойыңдар. Азат. Отставить. Отставить. Не мыналарың, а? Әлі құжат тапсырып үлгерген жоқсыңдар, бірақ төбелесіп үлгердіңдер, а? Жігіттер, мыналарың болмайды. Естеріңде болсын. Біздің академияда төбелеске жол жоқ. Ұқтыңдар ма? Иә. Сендер давай, мен қазір айтып келгенше татуласыңдар. Жарай ма? Үшеулерің түшілеріңе тілекшім. Ісім сендермен болсын. Ойбай, мынау қайтеді өз? Негізі бар ғой, тағы бірдеңе дегенде ұрайын деп тұр едім. Кенжебек, балам, ашыңды баса қой, ашуланбаш. Ей, анау, по идее, біраз нәрсе айтып кетті ғой, білесің бе? Сонда да. Эх, ертең осы күнді сағынатын боламыз ғой, а? Е, ойш. Мына ыстық күнде жылы кола ішетін күнді сағынбасың ба? Ей, білсең, мынау коланы тек жаңа жылда ішетін боласың мына оқуға түскенде. Осындай 12-ден кейін достарың келіп, бетіңе торт жабыстырып, бүйтіп құттықтамайды. Әр торттың ана қиқымының қадірін білетін боласың ғой. Айшаны тамаққа шақырса, қазір келемін деп айтпайсың, ұшасың сразу. Ей, по-любому. Сүтіндегі сенің мына қолыңнан жақсы екен ғой бәрі. Бетіме баса бермеші. Бар болса алмаймын ба? Жоқ болды, не істеймін? Сен суық самса алып келдің ба? Бұның қасында не жүреді? Салқын кола жүреді, соны да білмейсің ба? Е, жігіттер, болды қойыңдар. Ертең оқуға түскеннен кейін 4 жыл бірге боламыз. Әлі ақ бір бірден шаршайсыңдар. Е, айтпақшы. Үшеуміз оқуға түсеміз ғой. Е, бригада бар. Маш бригадада 4 адам ғой, біз үшеуміз ғана ғой. Ойбай, үйтші? Онда тригада боламыз. Нормал ғой, бір теріс тартпа біреу екенсің сен. Мына үшеуміз чисто бірге негізі. Болды. Іштей қоламыз. Ал енді өзімді таныстыратын болсам. Қараш, дауыстап оқы. Екі. Екі. Наполеон. Наполеон. Бір. Бір. Шатырдың. Шатырдың. Астында. Астында. Қараш. Папам келді, ауызғай, папам келді. Тек тұр. Сап түзе. Бүгін күнді баянда. Құрметті лейтенант әке, баяндап тұрған балаңыз Қайрат. Бүгін 3 сабақтан 5 алдым. Үйде ойыншықтарым жинауы. Бүгін анама көмектестім. Манты түйдім. Еркін тұр. Әй, солдаттар. Ал, болсаңдар, тамақ ішейік, манты дайын. О, аш үйге адам, бас. Қайрош, тамақ дайын болып қалды. Армысыздар қадірлі көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда мен аяулым Күлжігіт. Шұғыл келіп түскен ақпарат. Бүгін контрабандаға қатысы бар деген аса қауіпті қылмыскерлер тұтқындалды. Өкінішке қарай операция барысында Ұлттық қауіпсіздік академиясының шекара қызметкері майор Жанзақов Бақыт Саматұлы. Ама, папам, теледидардан көрсетіп жатыр. Қайғыра көңіл айтамыз. Бұйырса, сіздің ізіңізді жалғап, әскери адам болуға өте берем. Анамыздан жетінді.
Так, талапкерлер. Тынышталамыз, тынышталамыз. Мына турган эки автобусқа екіге бөлініп отырамыз. Кеттік. Отырайық, кіріңіздер. Құрметті ата-аналар. Енді не болды сіздерге сонша жылап? Енді кезінде соғысқа кеткендерді де бұлай шығарып салған жоқ шығар. Балаларыңыздың бара жатқан жері почти демалыс лагері десек те болады. Тек қана 4 жылдан кейін қайтады демесеңіздер. Бәрі жақсы, болды, сабыр етіңіздер. Болды аға, болды. Өзім қарайын. Болды. Түгел ме? Болды, кеттік. Қан таң менің көркің жағаласып қар балас. Күннен шықтым жан таласып ипа, дипа. Шаштарым қандай ғажап қара құтты сұлып. Ал келдік, түсіміз. Тез, тез, тез. Қазір телефондарыңды алып, мына әдемі шаштарыңмен суретке түсіріп алыңдар. Себебі бұл шаштарыңды енді 4 жыл көрмейсіңдер. Және телефондарыңды. Бол, бол, тез, тез, тез. Түсіміз, түсіміз. Түстік пе бәріміз? Сап түзел. Донер болса, э? Сен қайдақтансың? Донер десей. Так, тыныш. Тынышталамыз. Сен бер қара. Так, мені мұқият тыңдаңдар. Екінші рет қайталамаймын. А? Екінші рет қайталамаймын дей. Жер сендерге детский сат емес. Ешкім сендеріңді, еркеліктеріңді көтеріп, бастарыңнан сипамайды. Бұл жердегі әкелеріңде шешелерің де мен. Сонда біз сізге не дейміз? Папа дейміз бе, мама дейміз бе? Так, қысқасы, үйдегі жұмсақ төсектерің орнына казарманың темір койкасы. Аналарыңның жылы сөздерің орнына менің айғайым болады. Бұрын қыздардың артынан жүгірсеңдер, енді менің артынан жүгіресіңдер. Күніне 10 шақырымнан. Ал бұған шыдамағандар дәл осы жерден үйлеріне қайтсын. Олай болса, солға. Отставить. Солға. Бегом, марш. Бул, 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 бул. Жүгір, жүгір. Жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Бол, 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 бол. Жей-жей-жей-жей-жей. Жігіттер, бір сынақтан аман есен екеумізге қуаныштың. Соңғы рет дәл осылай. 8-ші сыныпта сәуленің артынан жүгірген шығар. Бүгін қайта ең оңай болды. Ең оңай, иә? Иә, ертең турник. Қысқа қашықтыққа уақытқа жүгіру. Аджимане. Біткен жерім осы. Қош бол, кембі. Қимай сені барамын. Ештең етпейді. Турникке 20 рет тартылсаң жетіп жатыр. Мен 20 рет турникке тартылғанша арал теңіз толықтай талтырып болады. 40 рет хотя бы аджимане жасаған шығарсың. Немене? Аджимане деймін. Орысша оқымаған ғой. Вот именно мен орысша оқым. Менің аджимания жасаған, сенің орысша сөйлегеніңмен бірдей болып тұр. Өмір, орысша білмеген үшін ұялмаймын вообще. На то пошло, абай атам айтқан, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген. Оны вообще-то Қадыр Мырзали атамыз айтқан. Мен зато сондай сөз бар екенін білем. Авторларын жатастырған үшін вообще ұялмаймын мен. Так, сен турникке тартыла алмайсың, аджиманияны істей алмайсың, а? Мен сен ертең нормативтен қалай өткізетінімізді білетін сияқтымын.
Так, сосискалар. Мухият тыңдаймыз. Ең төменгі нәтиже 20 рет тартылу. Одан да көпке шамаларың жетіп жатса қараңдар. Бірақ балық құсап аяқпен көмектесуге болмайды. Таза тартыламыз. Сосын тартылмас бұрын екі кезекшіге барып, аты жөндеріңді айтып, тізімге кіргізіңдер. Басында өзіңіз бір тартылып көрсетіп жібермедіңіз бе? Мә, ұста. Қараңдар, қараңдарды үйреніңдер. Әп, болды-ау. Қысқас. Тұр осылай, жырма рет. Жаптыққа, кеттік. Сен тартылып қалғанда тұра бер. Фамилияң кім еді? Бердалиев. Қалай? Бердалиев. Так, түлектер, қазіргі жаттығуға жымай, жаңа тартылғандағыдай екі адамнан тапсырасыңдар. Давай, упор лежа, принять. Тез, тез, тез. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, бол. Тез, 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 тез. Тұрыңдар, келесі екі адам. Упор лежа, принять. Бәрде жылысу жоқ. Уф, жігіттер шаршадым. Бүгін ауыр күн болды ше. Ой, ой, сен істеп шаршадым? Ей, уайымдап қорқып қарап тұрудың өзі білесің ба қалай шаршатады? Ей, сен ожайсыз көрсең, бірден қорққаннан ұйықтап қалады шығасың. Қойындар жігіттер, сендерге күлендік, мен шаршап қалатын сияқтымын. Ей, жігіттер, рахмет сендерге. Сендер болмасаңдар қазір оқуға түсе алмай, үйге қайтып, үйде теледидар қарап, анамның берген тамағын жеп, балдармен кешке қалаға шығып, өмірімді босқа өткізетін едім. Тоқташ, дәл қазір мен саған жақсылық істегеннің орнына ауырған, бір өміріңе қасандық істеп қойған сияқты сезініп тұрмын өзімше. Ол мақұл ғой. Ертең психотестіне өтсек болды, бұйырса оқуға түсеміз. Осы тест деген бәле болды ше. Мектепке түсетін кезде тест тапсырасың, бітірген кезде тапсырасың. Оң қоя ғашына өмірге келесің ба? Сол кезде мына өмірде барсың ба, жоқсың ба? Соны білдіру үшін тағы тест тапсырасың ғой. Ол психотесттің бар ғой. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Айналдырған 3000 ақ сұрақ, бәрін жаттап алған. Қанша? 3000? Жынды ма е? Мен 3000 тұрмағына 3 әріптен тұратын парольді ұмытып қаламын ғой. Жігіттер, менде бір идея бар. Қалай мен түспей қаламын жерге? Вообще әділеттер жоқ.
Өңкей ақсап сұрып байдың балалар түсетті. Жо, обытсын жақсы тапсырдым. Нормативін 30 рет ажымайын 40 рет. Турник тарт бергенде қалай мен түспей қалам бұл жерге? Турникпен қоса темекінде жақсы тартасың да себеп сен. Есіңде болсын. Жерге тек күштілері бар екен емес, білімі барлар да түседі. Ағасы ОБТ-дан жоғары бал алып кеп отырмын ғой мен? Иә, көрдім. ОБТ-дан жақсы жоғары бал алыпсың. Хм, психотестте не істедің? Не істеппін? Анашаның түсі қандай болады десе, жасыл деп жауап беріпсің. Жасыл болады ғой, не болады? Ей, көке. Сен оның түсін мүлдем білмеуің керексің қандай болатынын. Қалай болды, сіздің де барыңыз ба? Бірден айтшы, мен өтпей қалдым ба? Ей, курсант Бердалиев, Жанзақ, тік тұр, сап, түзе. Үшеміз де өттік. ОХК деген кезде бар ғой, Ұлан, Қайрат, Кенжебек деп еске алатындай курсанттар қойықшы. Сен деп ма, курсанттар? Мә, сендер ОХК түсіндер ма не? Академия емес, бала бақша болады дейді ше? Я, я, я. Сендей балақайларға осындай тәрбиеші керек деп бізді алды ғой. Күліп алыңдар, күліп алыңдар. Ертең пришега қабылдаған кім күлетінін көреміз. Төрт күннен кейін мамаң сағынып жүр ме? Давай, давай. Осы бәле болып бар ғой. Ә, жігіттер. Мамам сағынып кетті. Ей, қой, үйреніп кетесің. Ештеңе етпейді. Кенжебек. Ей, жинал. Кенжебек. Кіру керек сот етіңіз. Кіріңдер. Бекдат Мырза, бұйрығыңыз бойынша Бердалиев, Сахиев, Жанзақов отыр. Так. Ұлан, Қайрат, Кенжебек. Үшеуің осы академиядағы ең ақылды курсантсыңдар ғой деймі? Иә, мен ОБТ-дан 138 балл алғам. 13 жыл бойы осында істеп келеатқан адамды оңай алдап кетемін деп ойладыңдар ма? Жоқ әлде бір-бірің үшін норматив тапсырғандарды байқамай қалады деп ойладыңдар ма? Лейтенант Мырза, сөзді бөлме. Бірақ бір-бірің үшін соңына дейін күрескендерің ұнады. Бізге досындай курсанттар керек. Рахмет. Өтірік айтқандарың ұнамады. Бұл іс-әрекеттерің өзіміздің арамызда қалады. Бірақ өтірік айтқандарың үшін міндетті түрде жазаларыңды аласыңдар. Боссыңдар. Баламысың деген. Давай, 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 давай. Достарың үшін кез келген жерде до конца тұрып беретіндерің дәлелдіңдер. Давай, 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 давай. Тез-тез жеші. Адам дегенше, аузына тамақ салған кезде үш рет шайнап, аспай жұту керек екен ғой. Сен қазір тез тауыспасаң, мен сені шайнамай жұтам. Так, отставить разговоры. Давай, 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 давай. Кенжебек, асықпай үш рет шайнап же. Әйтпесе жоға боласың. Давай, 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 бұл, бұл. Қазақстан Республикасының азаматы қарулы күштердің қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқына, оның заңды сайланған президентіне ақтық демім қалғанша адал болуға, өзімнің егеменді мемлекетінің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Өзіме жүктелген міндеттерді, әскери жарғыларды және командирлер мен бастықтардың бұйрықтарын сөзсіз орындауға, әскери қызметтің қиыншылықтары мен ауыртпалықтарына табандылықпен төтеп беруге ант етемін. Әскери істі ынта қойып меңгеруге,
әскери және халық мүлігін аялап ұстауға, әскери және мемлекет құпиясын қатаң сақтауға ант етемін. Егер мен өзім қабылдаған әскери антымды бұзсам, онда мен Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген қатаң жазаға ұшырайтын болайын. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Құлыным. Қанды әдем бұл көткен менің батырым мен. Керемет қыз көрем. Әкем екен жоқ па? Әкеңнің жұмысы болып қалып келе алмады. Шыма. Әкеңнен айнымай қапсы. Әттең. Ол сәтті ол да көргенде ғой. Ағырке. Қалайсыз? Шал, рахмет келгеніңе. Ұлан, мен негізі не үшін келгенімді айтайын деп. Тоқташ, мен сені өте қатты жақсы көретінімді білесің ғой. Мен 4 жыл оқуымды бітіргеннен кейін менің жарым болуға. Кешір. Ne? Lan, dur. Ne oldu?